Жаласырайық. Иммигранттар құқығы қашанғы бұзбақ. Бұл туралы арнайы брифинг өтіп, онда сала мамандары жан-жақты жауап берді. Брифингтен арнайы сюжетіміз бар, көріңіз. Елімізде Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің шетелдердегі мекемелері берген жеке және іскерлік визалар бойынша келетін шетелдіктердің көпшілігі біздегі тиісті рұқсатсыз қызмет жасауда. Көші-қон заңнамасы негізінде құқық бұзушылықтардың басым бөлігі тіркеу мерзімі аяқталғаннан кейін кетуден жалтару, заңсыз еңбек қызметімен айналысу болып табылады. Көші-қон заңнамасын бұзғаны үшін 892 адам әкімшілік жауапқа тартылса, еңбек қызметін жүзеге асыруға 7982 патент берілген. Сонымен қатар заңнаманың басым бөлігін Өзбекстан Республикасының азаматтары бұзады. Осы жылдан бастап әкімшілік кодексінің 517 бабы бойынша 892 бұзушылық шетел азамат тартылды. Қазақстан Республикасының аумағынан соттың шешімімен 141 шетел азамат шығарылды. Заңсыз жүрген иммигранттар жұмысқа тартқан жергілікті азаматтар да жазасыз қалмайды. Себебі заң барлығына ортақ, дейді Арман Асылханұлы. Шетелдік жұмыс күшін және еңбекші көшіп келушілерді заңнамасын бұза отырып тартқаны үшін әкімшілік жауапкершілікке 42 Қазақстан Республикасының азаматы жауапкершілікке тартылды. Көші-қон заңнамасын бұзғаны үшін 12 қылмыстық іс қозғалды. Оның ішінде 392 бап бойынша 11 дерек, 394 бап бойынша 1 дерек құрайды. Заңды білу заман талабы, ал егемен елдің құқығын қорғап, шетел азаматтарына дәріптеу, сыйлау біздің міндетіміз. Жансая Дүйсенқұл, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.